Санкциялар мен саяси ойындарды ұмыту керек. Мұндай шаралар экономиканы туралатқаннан басқа ешқандай пайда келмейді. Бүгін Ақордада Қазақстандағы әр елдің елшілерімен жиын өткізген Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Әлемдік дағдарыс мәселесіне тоқталған президент бұл ретте жан-жақты әріптестік, ынтымақтастық қана барлық тарапқа тиімді болады деді. Сондай экономикаға саясатты араластырмау қажеттігін тағы да ескертті. Сириядағы шиеленіс пен көршілес Ресейге қарсы санкциялардың Қазақстанға да кері әсері бар екенін алға тартқан мемлекет басшысы қиын кезеңде әлем елдер арасындағы бейбіт қарым-қатынасты сақтап қалу барысында елшілердің жауапкершілігі зор екеніне де тоқталды. Қазақта елдестірмек елшіден деген даналық сөз бар. Бұл нақыл ел мен елді, халық пен халықты жақындастыратын, сіздердің қызметтеріңіздің мағынасын айшықтай түсетіні белгілі. Алдағы уақытта да сіздердің игі істеріңіз өзара түсінікті, екіжақты ынтымақтастық әлеуеттік барысын арттыруға бағытталып, қарым-қатынастарымыздың жан-жақты өрістеуіне қуатты серпін береді деп сенемін.